Барлықтарыңа сәлем, достар! Сіздермен бірге мен, Дизер. Бүгін біз екінші каналымызда Бравл Старстан жай видео емес, достар. Бүгін біз Бравл Старстан ящиктар ашатын боламыз. Бұл Бравл Старсқа байланысты ең бірінші видеом. Достар, иә, мен мынандай естідім. Омега ящик деген бір жаңадан бокс шықты және де осы бокстарды ойыннан алып тастайды дейді. Ящиктарды уже мыналарды, мега ящик, бәрі жоқ болып кетеді дейді. И подарок беріпті. Менде төрт аккаунт бар. Солардан бүгін, достар, мынаны қараңыздар. Ал, дайындалыңыздар. Бұл менің, достар, аккаунтым. Міне, екі мега ящик және иконка, спрей, значок. Міне, омега ящик, көрдіңіздер ма? Соны беріпті. Бүгін осыларды ашатын болам. Ал ендеше, видео басталмастан бұрын лайктарыңызды басыңыздар және де арнаға тіркелмеген болсаңыздар, тіркеліп, комментарийға өз пікірлеріңізді жазуларыңызды ұмытпаңыздар. Егер де бұл видеода 50 лайк жиналатын болса, так, Бравл Пас қашан бітеді? 26 күн бар екен. Осы квесттердің бәрін істеп, достар, Бравл Пас ашатын боламын жинап. Ол сіздердің қолдарыңызда енді. Ол үшін 50 лайк жинаңыздар. Ал ендеше, көп созбайық, давайте подароктарды ала кірісейік. Бірінші иконка, бәрін аламыз. А, достар, еще мына омега ящиктен 10 сондай предмет түседі ғой. Мә, жесткий болайын деп тұр, достар, жесткий болайын деп тұр. А, ашқым келіп тұр. Так, әлі емес, бірінші мега ящик, одан кейін соны ашамыз. Достар, дайындалыңыздар. Фух, бісміллә, бір жеке мега ящик ашайық, не істейтін екен. Так, хо, давайте. Төрт аккаунт бар, достар. Екеуі ботский, так, біреуі нормальный негізі. Бір, екі, үш, ашам. Оп! Алты! Мә, мә, достар, алты не бар, ал, кеттік. А, алтыдан түспейді ғой, әлі түсе ме? А, түседі, мә, мен немене қойып отырмын. Давайте, не түседі деп ойлайсыздар? Давайте, лего барсыншы. Менде негізі лего бар, Леон. Так, давайте, лего бере ма? Менің ойымша, гаджет. Ал сіздер ойларыңызды жазып кетіңіздер. Қазір бір, екі, үш дегенде ашатын боламын. Бір, екі, үш. О, а, кім екен ғой, иә, кім еді анау? Газ сверхредкий шығып еді ғой, бәсен, сол екен ғой. Жарайды, так, көңіл күйімізді түсінбейміз, достар, бұл жоқтан жақсы. Давайте қайтадан ашамыз. Бір, екі, үш. Менің ойымша, дым шықпайды ау мынадан. Бес айттым ғой. Жарайды, жарайды, бізде әлі омега ящик бар, достар. Мен ол үшін негізі омега бокс деген мынаның ішінде, достар, еще кристалл да шығады. Фух, жарайды, кеттік. Ал, өмірімде бірінші рет ашайын деп жатырмын, достар. Өмірімде бірінші рет омега ящик ашамын. Жарайды, давайте қазір бір, екі, үшке, в общем, үшке дейін санаймын, сосын ашамын. Бір, екі, 10 сондай предмет шығады мынаның ішінен. Үш, 10 мың, мә, 1000 ақша бере ма, не та? Бірдеңе түсті ма, жоқ па, мен қайдан білемін оны? Жарайды, бес жоқ, жоқтап тұрған жоқ. Төрт жоқ, үш жоқ, екі жоқ, бір, а, жоқ па? И о, көрдіңіздер ма, 10 кристалл берді. Менде 100 кристалл, достар. Достар, давайте, менде әлі үш аккаунт бар, достар. Ойнамасақ болады, ойнамаңыздар, әлі біткен жоқ видео. Мұнда менде лего бар, көріп тұрғандарыңыздай, Леон. Міне, енді көп пайыздар шықты. Мен негізі ойнамағаныма көп болған. Так, давайте шансты қарап жібереміз. Так, шанс қайда? О, мынау бар ма, не әлі? О, кеттік. Ал, давайте ашып жіберейік бір мега ящик қайтадан. Бір, екі, үш. О, алты, ура! Давай. Ойбай, тілім бұрап қалды ғой. Давай, лего берші, родной. Бір, екі, үш. Бух, ай, гаджет па? Жарайды, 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 кет, кет, кет. Ага, давайте шансты қараймыз. Лего өте аз. А, все, все понятно. Давайте онда мен қазір екінші аккаунтқа кетейін. Бір, екі, үш. Так, достар, көріп тұрғандарыңыздай, екінші аккаунт, бірақ бұнда, өкінішке орай, лего жоқ. Бірақ бұл негізі нормальный аккаунт. Мұнда мен ойнаймын, мұнда лего жоқ. Бұрында ойнағанмын, қазір кішкене тастап кеттім. Достар, көріп тұрғандарыңыздай, ешқандай мынаны ашпағам, кешті ғана ашқанмын. Уже прошлый сезон бәрі бар мұнда. В общем, давайте осыдан ашу керек. Мүмкін, бұл жерде бізге лего беретін шығар. Менде әлі екі ботский аккаунт бар, достар, уайымдамаңыздар. Так, мына немене, бірдеңе көтер деп тұр маған. Джесси да, жетіге көтер деп тұр екен ғой. Жарайды, оны көтермей қояйық әзірше. Бізге главный, достар, ящиктар ашу ғой. Так, мыналарды алып аламыз, иконка, бәрін. Бірінші соларды аламыз. Спрей, значок, бәрін аламыз. Фух, мүмкін, осында бірдеңе түсетін шығар. Негізі бұл везучий аккаунт, достар, бұнда көп нәрсе түсетін. Жарайды, ал, мә, 2000 бар. Давайте бірінші мына жердегі мега ящик ашып тастайық. А, екеуі аша алмаймын ешкімге. Жарайды, енді мынаны аша саламыз. Так, хух, бісміллә. Бір, екі, үш. Бух, А, 5 па, жарайды, жарайды. Түсінікті, түсінікті. Так, мында 500-ге мынаны ашайын ба? Жаңа қазір көре жатармыз, достар. Кеттік, әлі бізде тағы да бір, о, мына жерде ящик бар екен, давайте осыны ашып жіберейік. Кішкентай мини ящикті. Жарайды, түк жоқ. Аха, окей, окей. Давайте мына Шелеға бере салайық. Так, 2 мега ящик бар әлі, кеттік. Ал. Хух, бісміллә, давай, Brawl Stars, давай, маған лего берші. 1, 2, 3. О, 6, ура! Менің ойымша мұнда гаджет ашылған негізінде, гаджет бар шығар, кеттік. Давайте қабасам, дайындалыңыздар. Хоппа! О, газ, газ. Айтпақшы, мынау ұмытып кете беремін, мынау түсуі мүмкін екен ғой. Давайте қазір осыны ашамыз. Тағы да бір мега ящик бар әлі бізде. Сосын бізде әлі омега ящик бар. Оның ішінен дым түсірмедім, бірақ қазір көреміз, бүгін бірден түсетін шығар. Хоп! Ай, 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 жарайды, 5. Ал енді супер мега ящик де. Омега ящикті ашамыз ал, кеттік. 1, 2, 3. Хух, давай. Мынаның ішінде 10 болса дым түспеді, иә? Онда 11 болса бірдеңе түседі дегенді білдіреді ғой, ә? Кеттік ал. 11, ура! Ана ішінде бірдеңе бар, достар. Еще 11, 10 предмет дегенді вообще түсіріп көрмеген мен. Айттым ғой, қараңыздар. Хух, давай, лего, давай. Лего болмаса да бір эпический боец берші, братан. Ой, гаджетіңді қайтейін, гаджетіңді қайтейін. О, кристалл. Кристалл негізі әдемі, жарайды. Мынада уже 100 кристалл. Давайте енді бізде ботский екі аккаунт қалды, мүмкін соларға лего түсетін шығар. Кеттік ал. Міне, достар, мынау менің Клауди деген аккаунтым, достар. Бұнда 700 ақ кубок. Анда мен ящик ашқан, бірдеңе түсіп қалатын шығар деп сол аккаунтым ғой, так мында вообще ящик ашмапты. 700 ақ кубок енді. Мүмкін қайдан білесіздер? Мында негізі сквик бар, сквик. Мынаны, достар, мынау қатты везучий емес, достар. Мынаны енді білмеймін. Бірақ негізі мүмкін жолымыз болып қалатын шығар, қайдан білеміз, кеттік ал, ашып көрейік. Бізде енді қазір осыдан кейін ең соңғы аккаунтымыз қалды. Ну, жарайды енді, түспесе түспес енді. Так. А, қазір достар күте тұрыңыздар, мен бірдеңе ұмытып кетіппін. Так, кешіріңіздер, достар. Так, мында не бар мына жерінде? Вот, бірінші ең кішкентай ящикті ашып жіберейік, мини ящигімізді. Менің ойымша мұнда бірдеңе түсу керек, себебі мұнда ботский аккаунт. Бізге қазір газ түсетін шығар, себебі бұл сверхредкий. Давайте ашамын, қарындықтарыңыз, дайындалыңыздар. 1, 2, 3. А, 5, жарайды, жарайды. Көрдіңіздер ме, анау везучий аккаунт емес, не очень аккаунт негізі. Мына газ қой. Қараңыздар, мен 100% уверенмін, бұл газ. Поко, мә, мында Поко болмаған ба? Жарайды, жарайды. Бірақ бізде әлі, достар, омега ящик қалды, достар, қараңыздар, бұл өте күшті ящиктардың бірі, әдемі. Так. Жарайды, енді көп мызғыңдамай кеттік ал. Фу, омега ящик маған 12 предмет бере аласың ба? Берші. Негізі болады, иә? Хотя 11 берсін, давайте. 1, 2, 3, ал, давай, лего, кеттік ал. Хоп, и 10. Ай, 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 сен ай, сен ай, оңбаған неме. Жарайды, енді кристалл береді, енді соған да рахмет етейік. Так, давайте мында, мә, көшірілмегендер жетеді. Содан кейін Brawl Stars'тан көп видео қаласаңыздар, давайте лайктарыңызды басыңыздар, сол кезде мен, в общем, білетін боламын сіздер қалайсыздар ма, қалмайсыздар ма, так, ойлаймын, күте тұрыңыздар қазір. Сіздерге тоқтатуды ұмытып кетіппін ғой. Так, достар, бұл енді ең соңғы аккаунтым, бұнда вообще дым жоқ негізі. Иә, иә, достар, дым жоқ қанағанға, достар, бізге бар ғой. Бір әдемі бірдеңке беріп қалуы мүмкін. Мысалға, лего, берші маған осылардың біреуін, жадный. Суперсел, йо. Шек бас, суперсел бар ғой. Жарайды, кеттік ал. Мүмкін осы ботский аккаунтқа бізге бірдеңе беріп қалатын шығар. Так. Ән бәрін тезірек алып тастайық, бит, бит, бит. Хотя эпический боец берсе бар ғой, қуанады деймін негізі. Бірақ бермейді ғой. Жарайды, жарайды, достар. Көңіл күйімізді түсірмейміз, кеттік ал. Фух, так, мында негізі сверхредкий әлі олар түскен жоқ. Сондықтан да лего түсу шансы негізі аз. Жарайды. 1, 2, 3. 6. О! Хоп, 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 хоп. 1, 2, 3. Менің ойымша мынау редкий. Сквик! Мә! О, ең күшті қайсым болады? Осы видеода түскен ең күшті боец. Жақсы болды ғой. Давайте, тағы да бір ашайық. Мүмкін бұл жерде лего бар шығар. Фух. 1, 2, 3. Ай, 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 5, бірақ сквик түсті ғой, қайдам одан кейін. Ал, енді ең соңғы ящик. Омега ящик, давай енді бізге бірдеңе бер енді. Ұят болды мынау. Давай, бір, екі, үш. Фу, кішкене күте тұрайық. Так, бір, екі, үш, хоп, 12, достар, 12. Мә, достар, достар, 12. Ойлаңыздаршы, сонда мына жерден маған екі предмет түседі. Қараңыздар, солай ғой, иә, қателеспесем. Мә, достар, давайте, давай, лего, давай, лего, давай. Менің ойымша, бірақ жарайды, көрейік. Ал, достар, бір, екі, үш. Поко, жарайды, жарайды, Поко. Осыдан кейін қандай? Баз, достар, мынаны қараңыздар, баз еще. Достар, күте тұрыңыздар, мен скрин етіп алайын, себебі бұл маған превьюға керек болады немесе қоймайтын шығармын, көреміз, достар. Так, скрин етілді, иә, вроде. Жарайды, болды, достар, міне, осындай ролик болды. Ең күшті түскен персонаждар. Бұл менің Пабло деген аккаунтымда. Ботске қараңыздар, уже менде Сквик және де Баз бар. Бұл өте керемет. Енді бүгін осындай видео болды. Егер Бравл Старс форматында видеолар көп көргілеріңіз келсе, онда өздеріңіздің қолдауларыңызды көрсетіңіздер. Сол кезде мен өте көп видео түсіретін болам. Ал ендеше, сіздермен болған мен, Дизер. Сау болыңыздар.